Ал елimizдин батысындагы 4 облыс Наурыз мейрамын тойлоодо башка өңүрлөрдөн эртерээк баштап кетет. Бүгүнкү мейрам Ак Жайык жеринде да айрыкча атап өтүлүүдө. Казакстан Халкы Ассамблеясынын мүчөлөрү Ыксанов көчөсүнө кийиз үйлөрүн тыгып, түрлү улуттук оюндар уюмдаштырды. Балуандар боз килемге чыгып, жигиттер кой көтөрүү сайысына да түштү. Жайык жагасындагы асем шаар Орал калаасынан Ардак Айбарлы әңгмелейт. Pay. Maksat tutarmak, daha da arttırsın. Батыс Казакстан облысында Наурыз мейрамы осыдан 10 шақты күн бұрын басталып кетті. Мұнда мереке Наурыз айының 14-ті, яғни көрісу күнінен басталады. Қар еріп, жер аяғы кеңіген шақта жасы кішілер үлкендерге барып сәлем береді. Оралда оңтүстіктегідей ат шаптырып, қыз қуып, теңге келмегенімен орталық алаңға киіз үйлерін тігіп, алты бақанын құрып, бүгінгі Наурыз мейрамын ерекше сән салтанатпен атап өтуде. Кейде мұнда жапалақтап қарда жауып кететін, ал бүгін күн ашық, жұрттың көңілі жадыраңқы, халықтың мерекелік көңіл күйде жүргені сезіліп тұр. Қазір менің жанымда Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің оқытушысы профессор Абат Қыдыршаев ағамыз тұр. Абат аға, жалпы мына Наурызды тойлау батыста ертерек басталып кетеді. Неліктен бұл көрісу күнінен басталады дейміз? Енді қадірлі қазақ халқын дау жоқ, бүгінгі осы Наурыз айы ерекше қасиетті ай деп жатамыз. Ендеше осы ерекше бір халықтың ой санасын өзгертетін, жан дүниесіне бір қозғалыс беретін Наурыз мерекесінің құтты болуына ең бірінші кезекте тілектестігімізді білдіргіміз келеді. Дау жоқ, жаңа өзіңіз айтқан Наурыз мерекесінің ең алғашқы нышандарының бірі басталуы, ол өзіңіз айтқан көрісу сәті. Енді көпшілік ақпараттарда осы Наурызға байланысты айтылған мәліметтерде көрісудің Қазақстан территориясында, осы Батыс Қазақстан өлкесінде сақталғандығын, өзге тұстарда жоқтығын тағы басқа мәселелер айтып жатыр. Немесе көрісу сәтін бұл олай деп айтпайық, жаңа жылдың басы деп айтайық деген түйіндер бар. Біз жалпы қай қайсына да қосыламыз. Тау осындай дәстүрдің алла дейік жалғасын тауып кейінгі ұрпаққа ұласып жатқанын біз де қолдаймыз. Жақсы, көп рахмет. Рахмет жан. Ардақ Айбарұлы, Болат Жарылғасов, Оралдан.